парақтап жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш қуақ маздап жанып жырақ тұр. Сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеумізге қарап тұр. Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетерміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қызық күй кешерміз. Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтерміз, жетерміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз. Ал енді балам, мынау ең нағыз жақсы үй негізі, тап таза. Ал енді жуынатын жер мен дәретханым мына сол жағыңда. Ал енді мына үйді реттеп сәл жинастырып жіберетін болсаң, нағыз қатқан үй болайын деп тұр. Қалай, былай үйді ретке келтіргенше біздің үйде бола тұрасың ба? Жоқ, рахмет, болады сый. Бағана айтпақшы, әжеміздің әңгімесін жалғастырмаппын ғой, содан жаңа әжеміз шашы. Сізге көп-көп рахмет, мен барып орналаса берейін. Жоғында анау не еді? Сау болыңыз. Кім бұл? Кім бұл дейді? Балам, бір жұтым сүт берші. Жүрегіңнен бір орын бер, бір орын бер, рас бол. Сүт жоқ менде, сүт жоқ менде. Асылым, уағалекім асылым. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жазерке! Жазерке! Қазір! Шығап деп тұрсың ба?
Сәлем. Сәлем, кетпе. О, қуаныш келе жатыр. Күте тұрайық та? Ол арттан қуып жетеді. Күтейік та? Жүр. Ей, бармайды ол сенің. Кеп. Не болды, кешегіден бері әлі сөйлеспедіңдер ма? Саған жол жөнекей түсіндіремін. Қалайсың? Жақсы, өзім. Ай, балам, ай, балам. Үйде жата беретін адамсың ғой. Енді не мынау? Екі бүк төтіліп жақсылап демалады алмадың. Салуыл төсек, салқын үй, сарғымыз. Не мынау? Елес қаптаған үйге келіп. Қойыңыз шаға. Өзім далада жатқым келді. Таза ауада. Маса маза бербеген соң көлікке келіп жаттым. Балам. Не ма? Не ма? Нағымады ма? Нағымады. Жоқ, енді анау жаман түс көрмедің ба? Кемпірлер. Ой, қойыңызшы. Ондайға сенбеймін деп айттым ғой сізге. Қоймай қойдыңыз ғой. Ассалаумалейкум, әкім аға. Қалыңыз қалай? Ой, боранбай, қалың қалай? Жақсы. Әй, сен ішіп жүрген жоқсың ба? Жоқ. Кеше арақ таусылғаннан кейін қойып кеттім. Кешіріңдер. Алло, қазір. Мен қазір келем, жарай ма? Алло, я. Сұрамайшы, ауданға болды. Маған не дейсің, маған келе бересің бәрін. Не дейсің бәрін? Ассалам. Қаң қалай. Көрпе көпшіңін көтеріп ап, даладан істеп жүрсің. Күнге кептіріп жүрмін. Дұрыс, кептіріп керек. Естеніп бітеді айтпізе. Есімім Боран. Данияр Дәурен ол. Боран аға десеңді болады. Боранды күні туғам ғой. Содан бері бұран татып жүрген жігіттің төресі мен боламын. Самат. Осы ауылдарыңда түртпей бір адам сияқты сөйлесетін адам бар ма? Біреу мазаңды алып жүр ме түрткілеп? Мазаңдаса маған айт. Жақсы ма? Жақсы болды ғой. Көрші жоқ еді. Ішің пысады ғой. Кешкісін әңгімелесетін адам жоқ қой. Білмеймін осы үйге неге екенін адам тұрақтамады. Келген адам кетіп қала береді, келген адам кетіп қала береді айтар. Сен де кетесің ау осы. Елес болған соң тұрақтамайтын шығар. Немене дейсің? Өй, сүт сұрайтын әжен айтам. Қандай әже? Түй. Қандай сүт? Осы үйде бір әже тұрған екен ғой, өлелгенше сүт сұраған. Осы үйге келген адамдардың мазасын алып, түнмен елес болып келіп сүт сұрайды екен. Ойбай. Сенен сұрады ма не? Қайдағы әже, қайдағы елес? Бұл үйде елес емес, әжеде тұрмаған. Қалайша? Солайша. Иелері қалада тұрады. Ал адам тұрмайды ма? Ана орталықтан алыс бұл жер. Қалай әже тұрмайды? Үй білдің тұрмаған. Сондықтан адам тұрақтамайды бұл жерде. Рас айтып тұрсың ба? Ой, рас айтам. Міне жаным, міне иманым. Солай деңіз. Жарайды маған айтты ма? Ха? Ол кісі сөйтіп әзілдей береді. Уайымдамай ештеңе жоқ бұл үйде. Не қой? Бауырым, бас жазатын бір еңбегің бар ма? Қайдағы? Мен профессормын. Қойыңдаршы сендер. Азамат профессор. Ішпе. Отыруға бола ма? Жоқ, болмайды, тиіспе. Әкім аға, кешегі шабындықтың ақшасын қашан бересіздер? Шабындықтың ақшасын қашан бересіздер? Ой, қоя тұршы, телефонмен сөйлесіп отырмын. Жоқ, әкім аға. Ой, қойшы деймін бе болды. Сәулем, сәулем, сәулемсің. Қай, мұна заттарыңды орналастырып жатсың ба? Не ма? Не ма? Не ғой? Не ғой? Мен кетем деп шештім. Қайда? Үйге, қалаға. Қалаға ма? Е? Не? Өй, балам, жай ма? Аға, сізге көп-көп рахмет. Шақырғаныңызға, бәріне рахмет аға. Бірақ мен кетуім керек. Балам, жай ма? Жалпы мен осы ауылға келген үлкен қателік болған екен аға. Жоқ енді балам, қайтқанда жай ма? Не үшін? Аға, сіз өзіңіз айттыңыз ғой, осы үйде әруақ бар, елес бар деп. Мен ондай үйде тұра алмаймын. Елес жоқ мұнда. Қалай елес жоқ? Солай. Аты мен жоқ. Сіз өзіңіз айттыңыз ғой, осы үйде елес бар деп, сүт сұрайды деп. Мен айттым ба? Е? Қашан айттым мен саған? Кешеден бері айтып жүрсіз ғой. Не деп айттым мен саған?
Кемпір бар осы үйде. Қайдағы кемпір? Мен саған кемпір туралы айтқан жоқпын ғой. Ой, әкім аға қойыңызшы, мен жас бала емеспін. Қалжың, айттым. Қалжың. Енді ол қалжың ғой, қалжың. Жай әшейін қалжың сені не істейді екен деп ойлағаным ғой. Енді балам. Осындай үлкен басыңызбен мені алдап жас бала құсап. Ұят болды мен. Дұрыс емес қой мұны. Дұрыс емес, өте дұрыс емес. Кешір балам, кешір. Қалатын болдың ба? Қайырлы таң, Жайхана, Аян. Қайырлы таң, Данияр Дәуренұлы. Сәлеметсіз. Қалай демалдыңыз? Ой, сіз сұрамаңыз, мен айтпай қойын. Керемет, рахат демалдым. Беске бөлінген балақшы. Ешкім ызыңдамайды. Масаны айтып. Түріне қарасам, маса шақып тастаған сияқты ғой. Сол масаларыңызға менен сәлем айтыңыз. Міндетті түрде айтам. Сіздің жақсы демалғаныңыз біз үшін өте қажет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Айтпақшы, ертең сабақ жоспарын тапсыратын соңғы күніңіз. Ол не тағы? Профессор Мырза, сіз оны білмесеңіз, қалай профессор болып жүрсіз, а? Мен сіздің орныңызда болсам, көп созбай бірден кірісіп кетер едім. Себебі аудандық білім бөлімшесі масадан жаман ызыңдайды. Ал сізге тезірек жақсы ұпай жинап, бұл жерден тезірек кету керек емес пе? Өңшең асылдақтар, ұшашып өлтіре салайын болсы. Ауылдың кенелері жаққанда маса ойнамай қалады. Ондай кенелердің талайының тісін қаққанбыз. Данияр Дәуренұлы, кенеде тіс болмайды. Жаңағы жоспарыңызды қолдан жазатын беді? Электрондық нұсқада. Біліп қойыңыз. Бүгінгі сабақ кешегіде өте ме екен? Білмеймін. Кешегіде өте жақсы болатын еді. Әркім өз еркімен, рахат. Айтпашы. Ал маған ұнады. Тақырыпты да жақсы түсіндім. Жеңіл тілмен жылдам әрі тиімді түсіндіреді екен. Отырыңдар. Жарайсың, Сәуле. Міне, оқимын деген бала осындай болу керек. Менің атым Сымбат. Бәрібір ғой. Рахмет, профессор ағай. Бергіш. Сен бар ғой. Мына барлық сабақ жоспарын, мынаның барлығы және мынау, осының барлығын маған мұнда көшіріп бер, жарай ма? Сол үшін сен сабақтан босатам. Мә, сабақтан босатам дегеніңіз қалай кетті? Мен ақ көшіріп бере салайын. Арман, сен тыныш отыр. Қуаныш. Маған бәрібір. Жарай, жай көмектесейін деген, оның үстіне шаршап жүрсіз дегендей. Бәрекелді. Ендеше бұлай істейік. Сәуле жоспар көшіреді. Сымбат. Сымбат. Ал біз Асарға барамыз. Қайда барамыз? Менің үйімді реттеуге. Бармайым мен. Үй жинайтын қыз емес. Сендерде үлкеннің сөзін жерге тастамау, қиналғанда көмектесу деген жоқ па? Бар, мен барам. Рахмет, Жұбаныш. Жылалықтар бармай қойсын. Ендеше сыртта күтем. Жүрсеңдерші, Асар жасағаным үшін қаладан әкелген бірдеңелерін берін шығар. Қойшы сен. Жүрсей, Кука. Жүрсей. Қоймайсын. Қаладан заттар алып кетіп жүр. Күтіңдер. Кім жаңа жаяу барамыз деген? Мен не болып тұр? Түу, көлікпен бара салу керек еді. Неге жаяу барамыз деп тұрып алдың? Бас істемейді дейткен. Сен бармайым деп жатқан еді ғой, енді не үшін келе жатсың? Бос қайттың өзіміз барамыз деп.
күшті көлікпен қыдырып қалатын едік. Кеше тойған жоқсың ба не көлікпен қыдырып? Ерс, саған не болды? Ештеңе басым ауырып тұр. Басы істемегенсің ауырады да. Немене? Қайталаш? Не істесең сол, қалай сонда сол? Ей, ақырын. Қош келдіңдер жұмысшылар. Мына үйді Данияр Дәуренұлы тұратындай қып жайнатыңдар. Кіріңдер. Жайнатыңдар ма? Жоқ әлде жайнатып беріңдерші, егер өтініш пе. Арман, мен сені тіпті шақырған да жоқпын. Кете берші бар. Менің есім Қуаныш. Маған бәрібір. Ал жұмысшылар, жұмысқа кірісіңдер. Мына айналаның барлығын жақсылап тұрып реттеңдер. Не тұрыс? Жұмысқа кірісіңдер. Иә, тамаша. Менің не істеп жүргенімді оқырмандарым көрмей қойсын. Ал ерс, бәрін бастаған сен, істейді. Профессор ағайдың бұйырып сөйлеген маған да ұнамай тұр. Қашып кетеміз бе? Қашып қайда барамыз? Одан да ананы бір шығып, мынаны бір шығып, кішкені жүре тұрайық та. Сосын мұғалім атаның сабағы деп кетіп қаламыз. Ал мұғалім атаның сабағынан ешкім де сұрап ала алмайды. Кеттік. Жинер, жинер. Ай, Барқан. Ал. Бер, жақындасай. Ол жетілді. Қират сындыр. Ие. Бөтен біреу өтік қой, ие. Сындыр, қират. Анау, отын қора қалып бар. Аны жақа ма? Ие. Қабақ, жөндепісте. Ана жолдың бәрін шөппен жаппай, шөптана шөп қораға апар. Ұқтың ба? Болты әс, дұрыстап жұмыс істеңдер. Қараш бұларды. Сал. Ой. Сал. Ой, рахатай. Рахат қой өмір деген. Осындай оқушыларың барда. Жалғастыра беріңдер, мен қазір келем. Дархан. Не ойнап жүрсің? Сал. Жарайсыңдар, балдар ей. Қалайсыңдар қыздар? Кірісіп кетсіңдер ғой. Ма, шаршап кетті. Профессор ағай кәдімгідей көшіп келген сияқты ғой. Кір жуғыш машинамен газ пешін ғана әкелмеген сияқты. Теледидар мен PlayStation-ды көрдіңдер ме? PlayStation? Иә. Сатқанша болды. Қайтайық болды. Қыздар жігіттер, мұғалім атаның сабағы туралы кім айтады? Дархан, сен айтшы. Профессор ағай! Профессор ағай! Ағай! Профессор ағай! Не болды? Біз кеттік. Қайда? Қазір бізде мұғалім атаның сабағы. А ол кісінің сабағынан қалуға болмайды. Иә. Солайды. Кеше сендердің мұғалім аталарың менің сабағымнан сендерді асар қалып кеткен болатын. Сондықтан да ол кісі маған бір сабақ қарыз. Уайымдамай жұмыстарын жалғастыра беріңдер. Дархан. Бірдеңе десеңші. Неге мен? Сен бақыл апам баласысың ғой. Сен айтпағанда кім айтады? Профессор ағай! Ағай! Профессор ағай! Ей, не болды тағы? Қарнымыз ашты. А? Қарнымыз ашты. Тамақ тоңазытқышты, алып жей бер. Тамақтан басқа бірдеңе білесің ба? Фу!
Ал. Фу, не мұны? Мұны дұрыс тамақтану дейді. Қайсы? Надан басқа жейтін нәрсе бар ма? Мынаны профессор ағай жеме өзі? Тоңазытқышта тұрса жейтін болған да? Мен аштан өліп бара жатсам да нарды жемейтін едім. Не болды? Біздің қарнымыз ашты. Тоңазытқышта тұр ғой. Ондай тамақ жемейміз біз. Тоқтаңдар. Мына қалған жұмысты кім істейді? Асардың бар қызы тамақ ішуде ғой. Сонда сіз бізді шақырып алып аш қайтарасыз ба? Басымды қатырмай мына жұмысты аяқтаңдар тез. Қарашы бұларды. Сабақтан босатам, барымды берем, бұлар ше. Бол тез. Бітіріңдер жұмысты. Солай ма? Жарайт. Бар, барыңдар бар. Бірақ тоқсандықтар мен жылықтарыңа менен жақсы баға сұрамаңдар, ұқтыңдар ма? Бар, кет бар. Көлікті былғамай, аяқтарыңды қақ көріңдер. Сендер уақыт көп созбай, біз тамақ алып келгенше мына жерді тезірек реттестіріңдер, ұқтыңдар ма? Сіздер де тездетіңіздер. Құрғақ қасық ауыз сыртар дегендей. Сен тілің мен жағыңа сүйенбей, бар шатыртша ма? Жарайды, профессор ағай. Қайдағы профессор ағай? Данияр Дәуренұлы. Қанша рет айтам? Жарайды, Данияр Дәуренұлы. Ал, шық. Емес, шықпайым. Қорқам, апам көрсе өлтіреді. Дархан, шық. Шықпасаң, біз сені өлтіреміз. Мол тез. Шықпайым, неге мен шығым көрек? Дархан, қазір шықпасаң, профессор ағаға сен түк істемеді. Тамақ бермей қойыңыз деп айтамыз. Профессор аға не деді? Нан бәрін бітірсін деді. Мол тез, шық. Тез. Неге мен шығым көрек? Сендер шығыңдар. Мен қорқам. Жарайды, өзім шығам. Ұстап тұр. Абайла. Бол, ұстап тұрам. Дархан, балғар бер. Апа, тездетіңізші. Әлі айданның күні барымыз керек. Асықпаш қызым, қазір. Содан кейін бара байқаңдарына сындырып алып жүрмеңдер, жарай ма? Жарайды, сыртына бірдеңе орай салыңызшы, сынбайды. Айтпақшы, ана асарды. Кімнің үйінде жасайын деп жатсыңдар? Профессор ағайдың үйі ғой. Ағайларың қалай өсті, жақсы ма? Қаланың қатып қалған адамы. Басқа не дейсіз? Үйдем айтуға болмайды, ұят бол. Енді шын ғой, профессор болса өзіне, бұл ауылға мүлдем жараспайтын адам. Енді көп ұзамай қайтатын шығар, шыдамайды. Ана ертең үйін жақсылап жинап беріп кетіңдер. Өздерің білесіңдер, менде уақыт жоқ. Бақша отырғызатын уақыт. Мынан алыңдар. Жарайды, жолдарың болсын. Рахмет, әже, сау болыңыз. Жарайды, жақсы. Рахмет, апа. Иә. Жарайды, барыңдар. Бұлар да бір. Жігіттер. Мен қысылып тұрмын. Барып келіңізші. Жоқ, шыда, Дархан. Сен келсең, сатын кім ұстайды? Құлаймыз біз. Мен Ерсұлтан тезірек барам дегенім. Жоқ. Бармайсың. Онда сендер түсе тұрыңдаршы, мен тезірек барып берейін. Жоқ, Дархан, кетпе, ұсап тұр. Енді істеймін мен? Сен бір аспан тіреп тұрғанда айтып тұрсың ғой. Бар, өзіміз ақтыра береміз. Ол ма? Шын айтып тұрмын, бара бер. Рахмет. Рахмет. Рахмет деймін.
Рахмет. Жаңа мұғалімдерің қандай кісі екен? Жақсы кісі сияқты. Ұрыспайды, бізге мүлдем сөйлемейді де. Сабақты ғаламтордан қарап оқимыз, аттарымыз әлі жаттаймай жүр. Иә. Қызық екен е онысы. Жинап болып қалдық, балалар ғой, қарнымыз ашты деген. Жарай, дұрыстап жинап беріңдер. Әйтпесе ана досым жан. Ей, Акмаға жинап берші деп айтып жүрер. Ас болсын бала. Ей, тоқаш бар ма екен? Қайтана, қайдағы тоқаш? Бір тоқаш, бір келі май. Оның маған да, саған да керек жоқ. Мынаның бәрін жейсіңдер ме? Жоқ, жемейміз. Бетіне қарап отырамыз. Ал жарайды, қанша теңге төлеу керек? Нені төлейсіз? Мынаның ақшасын? Бұның бәрі тегін. Профессорға біз қалда жүрген жоқпыз ғой. Данияр Дәуренұлы қайдағы профессор ағай? Қайдан білейін? Мынаның ақысын мен мойныма іліп қойып, сосын ауылдарынан шығармай қойып жүресіңдер. Қойыңызшы профессор ағай. Кеттік, ұлдар күтіп қалған шығар. Данияр Дәуренұлы деймін. Жарайды. Отырыңдар, жарайды. Тегін болса тегін. Келе жатырмыз. Ой, қайда кеттің? Дархан, тұра тұр. Осылар қайда кеттіңдер, ей? Қолыш! Қолым! Қолыш! Қолым! Қай қолым? Көрсетші. Қолым! Қуаныш! Қолым ауру жатыр. Қай жер ол? Көрсетші, қай жер ол? Қаш бұлай, қаш! Қолым! Не болды, не болды? Қолым сынды! Қай жерің сынды? Қолым деймін! Қайдан білесің қол сынған? Қолым сынды! Сынбаса бұл ауырмайды шығар. Алдан ағаға апару керек. Тез. Жүріңдер, тез. Көлік апарыңдар, бол тез. Жүр, заттарды алайық. Жүр. Тұр. Ақырым. Дархан. Қуаныш. Иә, мен келгенше тамақтың бәрін жеп тастама. Тамақ? Жүр. Иә, тамақ. Қолым. Қатырасың сен. Ақырым. Ақырым қыстайшы, қолын ауырттың ғой. Жай. Не сынған, не шытынаған. Болмаса, жай етін ауыртып алғансың. Сен не айтып отырсың? Не сынған, не шытынаған деп неменеге балашып отырсың, а? Ай, нақтысын айтсайшы, біз де айта аламыз ғой, сынған, сынбаған деп. Алдан аға, кеп салып бере салыңызшы, тамақ суып қалатын болды. Ай, не екен білмесем, қалай салып берем? Қалай білмесім, сен өз дәрігерсің бе, дәрігер емессің бе? Мынау да қақсап қоймай қойды ғой. Я, дәрігермін, не керек? Дәрігер болсаң айтсаңшы енді, не болған наған? Енді қолмен ұстап көрсем, білінбейді. Мынау да айғайлап қоймайды, түсінбей отырмын ғой. Бұған не болған айтатын адам бар ма өзі, а? Бар. Қайда? Ауданға кеттік. Кеттік. Жүр, кеттік ұста. Ей, бол. Кешір. Жүр. Алдан аға, мен қайда бұрын? Жүрші, тез. Қоя тұрш, қуаныш кесін. Мен қуанышты уайымдап тұрмын. Қойш, екеуінің бастарың сес болып шығады ғой. Қыздар жігіттер бұл әзірлейтін жағдай емес. Егер ол ертең қол кем болып келіп тұрса ше, өздерің көріңдер қалай құлағанын. Ерс, қайдағын шығармаш. Оның қолы сынып, не шығып кеткен шығар. Одан ондай болмайды ғой. Білесің ба, Дархан, осының бәріне сен кінәлісің. Егер сен сатын жібермегенде ол құламайтын еді. Осыдан мүгедек болып қалса, заң алдында сен жауап бересің. Қойшы, жындысың ба? Мақсат тоғы. Не мақсат? Мақсат саған көмектесе алмайды. Шын ба, Ерс? Мен әлі істеген жоқпын ғой. Қуаныш оны түсінетін шығар, е? Не күлесің, е? Қыздар жігіттер мен әзілдеп тұрмын. Қуаныш профессорға жазалау үшін әдейі істеді. А? Сонда қол сынған жоқ па? Жоқ. Асында айтпайсың ба, ойнап отырмын деп? Жоқ, әдейі істеді деп тұрмын ғой. Тамақты жей беріңдер, оны күтпей-ақ қойыңдар.
Жалпы қалыңыз қалай? Жақсы. Сол... Аяқ асты осындай боп қалды. Қайдан құлап жүр? Сатыдан. Өз ғой ергіп, мініп түсіп жүрген. Ойнап. Айтпақшы, танысып қойыңыз. Мынау біздің профессор, білімді жігіт, мен сияқты. Менде неңіз бар, мынаның қолына не болғанын айтсаңызшы. Тұрсынай. Сіздің кешке... Ай! Сіз не істеп тұрсыз? Айтсаңызшы енді қолына не болғанын. Сіздер шыға тұрасыздар ма? Мен рентгенге түсіруім керек. Жарайды. Тентек. Ешкімге айтпай қойыңызшы, жеңеше. Қайдағы жеңеше? Енді дәрігер ағам күндердің бір күні маңқ етпей сөз салса, ауылға ақ жеңешем болып келесіз ғой. Осы өтірік айтқанды қашан қоясың, ә? Ана профессор ағайың түрін көрдің ба? Қатты қорқып кетіпті. Енді солай сізге тура кел. Сіз ешкімге айтпай қойыңызшы, ә? Сіз оданда менің қолыма гипс салып берсеңіз, иә? Ар жағын өзім қатырам. Одан да маған рахмет айтыңыз. Менің арқамда махаббатыңыз көріп қалдыңыз. Кім біледі? Бәлкім киноға шақырып болар. Доғар енді. Қайтаға жоқты айтпай. Ешкімге айтпайсыз ғой, иә? Тек бір жолға. Кіріңіз, кіріңіз. Аяна қызым, қалың қалай? Жақсы. Төрлетіңіз. Жоқ, рахмет. Сен жұмысыңды істей бер. Мен кетейін. Ана балалар бүгін сабақта жоқ. Соны айтып кетейін деп келдім. Қалай жоқ? Олар қайда? Білмеймін. Бүгін күн жылы, аяқ қолдарын созып, серуендеп жүрген шығар. Жоқ, мүмкін емес. Олар сіздің сабағыңызды жібермейтін. Ештен етпейді. Рұқсат болса, мен кете берейін. Жарайды, жақсы. Сіз мені кешіріңіз. Енді қайталанбайды. Мен олармен өзім сөйлесем. Жақсы, жақсы. Иә, не болды? Балалар қайда деген не сұрақ? Мен қайдан білемін, балалардың қайда екенін? Тоқтыр, тоқтыр. Иә, мен сабағымды аяқтадым, сосын кетіп қалдым. Данияр, сендер өздерің бара беріңдер. Мен бірдеңе қылып жетіп алам кейін. Иә, тыңдап тұрмын. Мен білемін, сынып жетекшісі екенімді білемін. Бірақ енді әрдайым қастарында жүруге міндеттеме шығармын. Менде өзімнің жұмыстарым бар, басқа шаруаларым бар деген сияқты. Иә, жарайды. Түсіндім жақсы. Директор абай ма? Жоқ. Қап, оң бай тая жейтін болдыңыз, е? Отырш көлікке. Сөйлей бер. Директор апай, мен флешка әпкелдім. Профессор ағайдың сабақ жоспарын. Ол өзі неге әкелмеді? Ол маған тапсырған. Флешканы апарып бер деп пе? Жоқ, жоспарларды көшіріп жаз деп. Не? Жоспарды сен жаздың ба? Иә, оп оңай ғой. Тез ақ жазып бітірдім. Түсінікті, сабақ ше? Сабақ болған жоқ қой. Неге? Профессор ағай балаларды асар алып кетті, ал мен сыныпта жоспар жазып қалдым. Түсінікті. Жарайды. Әкел. Ана алдамдарың ғашық сияқты ғой. Жас бала құсап, мың-мың әдіп, а? Оны қайдан білдіңіз? Мен біраз нәрсе білем. Мен профессормын ғой. Сіз көпті көргенсіз ғой. Ай! Ақырым қолым! Ауырды ма? Ауырғанды қандай? Жан көзіме көрсетіп бара жатыр. Шыда? Жігітсің ғой? Шыдап отырмын ғой. Әкең көрсе не дер екен? Өлтіретін шығар. Әкең? Е, әкем.
Ол кісі Ауған соғысына қатысқан. Мінез өте ауыр. Сіздің үйіңізге бар қолымды сындырып қайттым десем, өлтіретін шығар. Сен ештеңе айт. Айтпасын. Қалай айтпаймын? Келісін не істеймін? Оның үстіне анам да жоқ. Үйде әкем екеуміз ғана. Үйдің барлық тірліктерін мен істеймін. Кір жуам, үй жинаймын. Мен саған гипсті айтып тұрған жоқпын. Менің үйіме барғаныңды айтпа деймін саған. Енді не айтам? Айтсаңшы, не айтам? Былай істейік. Сен әкеңе тіс жарма, мен саған 90-дыға бес қойып беремін. Кездік пе? Жылдыққа қойып беріңіз енді, ойланайын. Немене? Ей, сен осы күнге дейін үштеген бағадан көз ашпағансың ғой. Қалай қоямын саған бесті? Ой, қолым ауыртып бара жатыр. Ай! Ей, жарайды, болды. Қойып беремін бесіңді. Тек әкеңе ештеңе айтушы болма, ұқтың ба? Айқайлайын деп тамағым кеуіп кетті. Шөлдеп кетті. Қарнымды ашты. Қазір жолдан кездескен бірінші дүкенге кіреміз. Ризасың ба? А? Ризасың ба деймін? А, иә, ризам. Тойып тамақ ішпегелі қашан. Не, үйіңде тамақ жоқ па не? Ойнап айтам. А, болды осы жерде тоқтай салыңыз. Сен бұл жерде тұрмайсың ғой. Жаз еркенінде бола тұрамын. Үйге әкем ұйықтады деген кезде бірақ барамын. Әйтпесе енді... Иә, білем. Түсіндім. Ай, қолыма. Жарайды, байқап жүр. Жарайды, сау болыңыз. Ой, қолым. Данияр Дәуренұлы, балалар қайда? Қандай балалар? Балалар! Балалар! Аяна, досым жаңыз, тоқтаңыз. Данияр Дәуренұлы, сіз өзіңізді кім деп жүрсіз? Балаларды неге пайдаланасыз? Сабақтан босатып, үйіңіздің шаруасын жасатуға кім сізге рұқсат берді, а? Аяна, досым жаңыз, айқайламай тұра тұрыңызшы, онсыз да басым ауырып тұр. Сіз менің аузымды жаппаңыз, одан да маған жауап беріңіз. Сізде жауапкершілік, ұят деген бар ма өзі? Айтса ренжисіз. Алдында айтып едім ғой, әйел адам басқарған жер айғай шу, ұрыс керіс. Сіздің бассыздығыңызға мен кінәлі екенмін ғой. Мынаны қараңызшы. Сіз мектеп директорысыз. Иә. Ал оқушыларыңыздың жағдайы анау. Қуаныштың әкесі Ауған соғысына қатысқанын білесіз бе? Қандай соғыс? Көрдіңіз бе? Білмейсіз. Ол Қуанышқа қол көтеріп ұратынын білесіз бе? Білмейсіз. Байқұс бала сынған қолын әкесіне көрсетуге қорқып жазеркенің үйінде тығылып отыр. Соны білесіз бе? Сынған қолы? Иә, білмейсіз. Түк те білмейсіз оқушыларыңыз туралы. Мен барынша қолымнан келгенше көмектесуге тырысып жатырмын. Жоқ, баға қою маған сөз емес. Енді басқаша қалай қол үшін созуға болатынын ойланып отырмын. Әлде әкесімен сөйлесіп көрейін бе? Иә. Табылған ақыл. Жүріңіз, мен сізбен бірге барайын. Иә, жүріңіз. О, Аяна, қалайсыз? Жақсы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Данияр Дәуренұлы. Мына кісі біздің жаңа мұғалім.
А, профессор ағай деген осы кісі бе? Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қуаныш көрінбеді ғой. А, Қуанышты жанармай алып көлге жібергем, атына мініп шауып кетті. Не болып қалды, қазір келіп қалу керек. Қалайша атына мініп шауып кетті? Қол іше. Қолында не болды? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Бәрі дұрыс. Үйге кіріңіздер, шай ішейік. А, жоқ, рахмет сізге көп-көп. Біз асығып тұр едік. Сау болыңыз. Кешіріңіз. Жақсы, жақсы. Сонымен, маған айтқан сөзіңізді қайтып аласыз ба? Не үшін қайтып алады екен? Қайтып алмаймын. Мен ол ойыннан әлі айныған жоқпын. Шынымды айтсам, сіз келгелі ғана мектептің іші астан кестен болды. Оған дейін тіп тұншы еді? Енді. Профессор болған соң сондай болады. Қайта менде адам ауылдарыңызға келгеніне қуаныңыздар. Қуаныш бұл қойныма сыймай тұрғаны көрінбей ме? Көрініп тұр. Айтпашы, Қуанышқа ұрыспаңызшы. Оның ешқандай арам ойы жоқ. Ол бір жақсы бала, ақ көңіл бала. Есесіне енді балалар жұмсамайтын боласыз. Ешқашан да жұмсамай. Егер олардың көмегіне жүгінетін болсам, профессор болмай кетейін. Профессор екеніңізді неге айта бересіз? Бұл ауылда сіз профессорсыз ба, малшысыз ба, бәрібір ғой? Сізден маған директормын, директормын деп тиісе бересіз ғой? Тиіспесін десеңіз, онда жұмысыңызды жөндеп істеңіз. Жақсы, жарайды. Шығарып салғаныңызға рахмет. Жақсы демалыңыз. Қайдағы демалған? Үйге барып жуынуым керек. Душымды реттеуім керек. Заттар қоятын сөре де жоқ. Су мұздай. Онда үйге кіріп суға түсіп алыңыз. Жоға, рахмет. Өзімнің үйім тұрғанда сіздерді мазалап қайтем. Жарайды, сау болыңыз. Жарайды, жақсы. Данияр Дәуренұлы, мына заттар сізге. Сөре жасаймын дедіңіз бе? Бұранданы жөндеймін дедіңіз бе? Керек болып қалар, алыңыз. Сізден мұндайды күтпеп едім. Рахмет. Оқасы жоқ. Жөндеп болғасын қайтарасыз ғой. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Көріскенше, Аяна Досымжанқызы.